Азербайджанда әйелдерді қолдауға бағытталған арнайы жоба іске асты. Мақсат ауылдағы қыз-келіншектерді бизнеске баулып, қажетті білім алуға көмектесу. Елде ауыл шаруашылық саласы жақсы дамыған. Сондықтан нәзік жандылар көбіне аграрлық секторда жұмыс істейді. Тілші бейнематериалы. Сарапшылардың пікірінше аграрлық секторда әйелдер үшін ең басты мәселе ерлерден дәрежелерінің төмендігі. Ескіден жалғасып келе жатқан әдет оларға бизнес саласында жаңа мамандықты игеруге шектеу қоюда. Әзербайжанның жаңа стратегиясы қалыптасқан жағдайды жақсартуға мүмкіндік береді. Бұл бастама Біріккен Ұлттар ұйымының бағдарламасы аясында әзірленген. Статистика комитетінің мәліметіне сүйенсек, ауыл шаруашылығында әйелдердің үлесі 21%-ті құрайды. Көбісі қарапайым жұмыспен айналысады. Біз жобаға қатысуға арналған өнімдерді қабылдауды бастадық. Қараша айының екінші жартысында осы салада жұмыс істеп жүрген әйелдердің мүмкіндіктерін, тілектерін білу үшін өңірлерде кездесулер ұйымдастырамыз. Жоба екі жылда іске асуы тиіс. Оның барысында тренингтер, ақыл-кеңестер өткізіліп, техникалық қолдау көрсетіледі. Біз оларға бизнес жүргізу, маркетинг, қаржылық істер мәселелерін шешуде көмек көрсетеміз. Осының барлығы тегін жүргізіледі. 32 жыл бойы мұғалім болған Рафтара Шүкурова қазір жеке бизнесін ашқан әйелдердің бірі. 15 гектар жерге киви, фейхуа және апельсин жемістерін өсіреді. Соңғы 5 жылда фермерлік жұмыспен айналысып жатырмын. Менен аграрлық секторда әйелге жұмыс істеуге қиын емес пе деп жиі сұрайды. Менің ойымша, өз ісіңді сүйіп істесең, еш нәрсенің қиындығы жоқ. Бұрын тәжірибем аз болды, өзім жіберген қателіктеріме қарап үйрендім. Қазір өңірдегі ең ірі шаруашылықтың біріміз. Біз цитрустармен қатар олардан жасалған сусындарды, қалбырға салынған өнімдер мен маринадтарды нарыққа шығарамыз. Ауыл шаруашылығы саласында еңбектеніп жүрген әйелдерге осы жоба аясында әртүрлі техникалық жабдықтар көмекке беріледі. Қазіргі уақытта бал арасын өсіру, мал шаруашылығы мен егіншілік салаға қатысты 228 өтінім түскен. Дәурен Ақашұлы, Шафа Галиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Баку, Әзербайжан.